мына 2019 жылдың 6 айында Шымкент қаласының тұрғындары арасында құтыру ауруы тіркелмеген. Қала бойынша жануарлардан жарақат алып, медициналық көмекке 2145 адам жарақаттан жүгінген. 100 мың тұрғынға шаққанда көрсеткіш 217.7-ні құрайды. Былтырғы жылмен салыстырғанда жарақаттанушылардың саны 14.8%-ға төмендеген. Жарақат алғандардың 46.2%-ы 14 жасқа дейінгі балаларды құрайды. 2145 көмекке жүгінгендер иттен жарақаттанған. Оның ішінде 1160-ы белгілі иттен, 985-і белгісіз иттен жануарлардан жарақаттанған. Жануарлардан жарақат алған 2145 адамның антирабикалық ем тағайындалып, барлығы ем қабылдаған. Оның ішінде 995 антирабикалық иммуноглобулин алған, жарақаттандырғандардың 1843-і иттен, 235-і мысықтан, 14-і жылқыдан, 2-і ірі қара малдан, 51-і басқа жануарлардан зардап шеккен. Белгілі жануарлардың ветеринарлық анықтамасы 1023-інде ұсынылып, 137-інде жоқ болған. 137 адам шартсыз түрдегі толық ем-домын қабылдаған.